Саяхатшылар өлім алқабы Калифорниялық ұлттық саябағындағы құрғап қалған Рейстрек Плая көлінің түбінде артында із қалдыра қозғалған 10 шақты тасты байқағанда, ғалымдар тығырыққа тірелгенді. Кейбірінің салмағы 300 килограммды құрайтын үлкен тастар. Саябақтың бұл оқшау бөлігінен тұтастай 250 метрге қалай жылжығанының өзі таңданыс тудырады. Бұл құбылыс кей жолдарының қисық, кейбірінің түзу екенін есепке алғанда одан әрі тылсым сияптала түседі. Бұл жұмбақтың артында тұрған не нәрсе, оның себебін түсіндіру үшін көптеген тұжырымалға тартылды. Олардың бас магнит өрісі мен құмды құйыннан басталып, әзіл қойлардың, тіпті бөтен ғаламшарлықтардың араласуына дейін жалғасады. Жұмбақтың шешімін табу тек ауада қалқу және ғарыш кеңістігін зерттеу бойынша ақш ұлттық басқармасының ғылыми қызметкері Ральф Лоренстің еншісіне бұйырған еді. Ол 2006 жылы қозғалатын тастардың әрекетін түсіндіру үшін пластик контейнерге 2,5 сантиметр болатындай су құйып, оған кішігірім тасты қатыру арқылы тылсым құбылыстың моделін жасады. Осы арқылы тастардың құпия қозғалысы түсіндірілгенді. Қыста Рейстрек Плая суға толып, түбінде шашылып жатқан тастар мұз болып қалады. Мұз қалқымалылығының жоғары екенін есепке алғанда, қатып қалған тастар батпақты көл түбінде із қалдыра қозғалу үшін самал желдің өзі жеткілікті. Күн жыли бастағанда мұз еріп су буланады, ал жерде тек тастар мен олардың жұмбақ ізі ғана қалады. Мұндай қозғалатын тастарды бірнеше жерден көруге болады. Олардың қатарында Америкалық Невада штатындағы Литл Бонни Клэр Плая бар. Десе де ең танымалдары өлім алқабында жатыр.